кіржуғыш мәшинелерінің алуан түрлігін айттық. Жақсы құрылғының бағасы да арзан болмасы түсінікті. Алайда ақылмен таңдалған өнім сізге ұзақ қызмет етеді. Сондықтан 5-6 теңге үнемдеймін демей, оң терісін мұқият сарапқа салып, оңтайлы таңдау жасаңыз. Бұл тұрғыда бізге Шымқаладағы ең ірі сауда үйлерінің бірі Эвриканың қызметкерлері көмектеседі. Дүкенге аттанбас бұрын кәсіби кеңестерге құлақ түріңіз. Ну, и кеуде 6 килограмм уже, бірақ не үшін қымбат, себебі да арнайы программа бар, digital motion деген, яғни киім жуған кезде барабан 10 рет, 10 әртүрлі системы жасайды. А мынау кір жуғыш машина ондай жоқ. Сол үшін мынау қымбат жоқ. Бірақ мынау кір жуғыш машина эко-бабл деген функция бар, порошокты 100% ерітіп, киімді көпіріктен жуады. Екеуде жақсы не? Ішін ашып көрсем болады. Барабан өте үлкен жет, одан бөлек барабан іші жалпы материал, бұларда қарапайым темір емес, титан жет, яғни тот баспайды. Одан бөлек мынау су шығатын тесіктері өте жасаған кезде жұмсақ жасалған, киім жуған кезде киім жыртылып кетпейді, яғни қымбат киімдер құртылып кетпейді. Тұтынушы сіздің дүкенге келген кезде кір жуғыш машинасын алғыс келеді, бірақ ол машиналар жайлы әлі ештеңе білмейді. Машинаны таңдау қалай көмектесесіздер оған таңдау үшін? Ну, біріншіден сұраймыз, неше килограмма көріп отқан кір жуғыш машина, жаңағыдай қандай қосымша функциялар керек, килограммды білгеннен кейін көрсете бастаймыз, қандай кір жуғыш машина бар екен бізде. Барлық түрлері бар, жартылай автомат, автомат, 4 килограммнан бастап, 12 килограммға дейін кір жуғыш машиналар бар бізде. Яғни ол килограммға байланысты, келіге, қанша келіге таңдаватқаны байланысты? Иә, біреулерде отбасына адам көп болады, біреу жалғыз өзі тұрады, жалғыз өзі болса, 5 килограмм өзі жетеді. Отбасында сәл адам көбірек, немесе көп киім жуатын адам болса, онда жоқ дегенде 7-8 килограмм көрсетеміз. Енді тек қана килограммда емес, қосымша функциялар да бар бастысы. Әр компанияның өзінің плюстері бар. Мысалы, жаңағы Samsung, LG, Bosch қой жалпы ең танымал болатын компаниялар. Мысалы, LG-да ең басты өздері мақтан тұтатын функция, функция деп айта алмаймын, технология ол жағы тікелей привод. Яғни мотор ременсіз жалғанған. Яғни ремен жоқ та ол жақта, ремен үзілу қаупі жоқ. Samsung-та мысалы эко-бабл деген функция бар. Яғни киім салған кезде порошокты 100% ерітіп, киім жақсы жуылады. Bosch-та болса, Bosch-та ол Германия болғандықтан, оларда әрине инновация өте көп болады. Мысалы, соңғы шыққан Active Oxygen деген программа, функция, яғни мұздай сумен жуса да 99.9% бактерияларды өлтіреді киімдегі. LG-да да ондай функция бар, жаңа немен жуу, бумен жуу. Ең өтімді сонда LG, Bosch, Samsung. Иә, ең көп өтетін үш сол бренд. Одан төмен брендтер бар, сәл төменде өтетін, мысалы Hotpoint Ariston, Vestel, Indesit. Олар әрине бағасы арзандау жүріп, көбінесе оларды жаңағы үйге емес, балабақша, асхана сондай жерлерге алады. Қоғамдық орындарға, үйге. Қаншадан басталады? 55.900-ден басталады автомат. Сосын жартылай автоматтар бар, олар 45.000-ден басталады. 45.000-ден қаншаға дейін? Шамамен, қазір сізге айтайын, 450-ге дейін. Ол 12 килограмм жүр. Арзан бағада алынған машиналар тез бұзылар ма? Байланысты ма? Жоқ, тез бұзылмайды. Егер уақытында қарап, уақытында жаңағы дұрыс порошок салып, дұрыс жаңағы сүртетін жуатын жерлер жуып тұрып, барабан тазалап тұрса, ол бұзылмайды. Сосын ең басты жағы көбінесе біздің оңтүстік Қазақстанда бұзылатын жағдайлар ол тоқ мәселесі. Мысалы, тоқ кейде жай келеді, немесе қатты келеді. Сол үшін әрбір кір жуатын машинаға тоқты қалыптандырғыш зат алу керек. Ол жаңағы тоқты 220 беріп тұрады. Ол заттар да бізде сатылады. Тоқты қалыптандырғыш, стабилизатор дейді орысша айтқанда. Егер жақсы қараса, ол бұзылмайды. Әрине, Indesit пен LG-ді салыстыратын болсақ, LG-да моторына 10 жыл кепілдік береді, Indesit-те 1 жыл береді.
жаңа айтасыз, дұрыс қараса, оны дұрыс қолданса деп, жаңағы қолдаудан, дұрыс қолданудың инструкциясын айтып кетіңізші, оны жаңа как ухаживать етіп қой, соны былай толтырып айта беріңіз тарқат. Мысалы, арзан кір жуғыш машиналарда, жаңағы Vestel, Indesit, оларда міндетті түрде порошокпен бірге қосымша жаңағы колгон дейміз, соны құйып тұру керек, себебі суды ұстатын темірде жаңағы судың нелері жабысаусайды, қақ дейді ғой орысша айтқанда накеп, вот соны болмау үшін колгон құйып тұру керек. А қымбат қымбат емес, жаңағы LG Samsung Bosch-тарда ондай не колгонсыз ақ қолдана берсе болады, себебі олардың арнайы ұстатын темірлері мықты жасалған, керамика жаңағы никель дейді. Одан бөлек жаңағы күтіп ұстау үшін жаңағы тоқты қалыптандырғыш шалу керек, жақсы порошоктар қолдану керек, арзан емес, сосын автомат болу керек порошок. Тағы да не айтамын, тағы да қалай жуу керек, қалай тазалау керек? Енді Bosch Samsung LG-да өзінің бір функциясы бар, барабанды тазалау деген. Аптасына бір рет сол функцияны қосасыз, ол еш нәрсе оған құюдың қажеті жоқ, өзі температура суды ішіне жинайды да, суды 100 жаңа градусқа дейін ысытып, барабанды өзі тазалап, сыртқа жаман суларды ағызып тастайды. Ол өз-өзін тазалау. А сыртын енді адам өзі сүрту керек. Сыртын, иә. Жаңа киімді аз салып қойса немесе көп салып қойса соған байланысты ма? Қазір мынау көп кір жуғыш машиналарда жаңағы өзін өлшейтін арнайы ішінде тараз бар, қанша киім салса соған арнап суды және де тоқты қабылдайды. Бірақ әрине көп салып қоятын жағдай болса сигнал береді, көп салым қойды болмайды. Лифттегідей ғой, лифтке көп адам кірсе жүрмейді ғой, сол сияқты. Бірақ оны жаңағы оған қарамай жуса, ол әрине уақыт өте барабан, яғни мотор бұзылады. Орта бағадағы машиналарды алатын болсақ, олардың қызмет ету мерзімі қанша? Мысалы, қанша жыл қолданса, все уже отслужило бы, пойду бы. Ну, негізі техника қазір осы жалпы қазір 21-ші ғасырда адамдар есептеу бойынша техника кір жуғыш машиналар 7 жыл. Әр 7 жыл сайын адам ауыстырып тұру керек. Орта есеппен. Енді адамға байланысты, біреулер 10 жыл қолданады, біреулер 2 жыл қолданады, ауыстырады. Негізі 7 жыл. Қазіргі таңда енді күннен күнге жаңаланып келе жатыр ғой технологиялар. Бір таңғалдыратын қандай бір ноу-хау, енді ең күшті нелер, функциялар бар? Соңғы модельдері туралы айтсаң. Samsung-та осы 2017 жылдан бастап, 2016 жылдың соңынан бастап, 17 жылдың басынан бастап Advash деген функция пайда болды. Яғни ол кір жуғыш машинада терезесінде жаңа киім салатын. Егер киім ұмыт кететін жағдай болса, бұрында мысалы ашамайтын едіміз ғой, болды сол қалып кететін еді. А қазір қосымша есік пайда болды төбесіне, соны басып қалып кеткен киімдер қосымша салуға болады. Ол функция мысалы ешқандай неде болмаған, енді пайда болды. Ол Samsung-та. LG-да мысалы мынандай функция пайда болды, жаңағы бумен жуу, яғни химиямен тазалаудың, химчистка дейді ғой, сол жақта арнайы кір болған киімдер сол жаққа апаратын еді ғой. А қазір оны үйде кір жуғыш машинаның ішінде тазалай берсеңіз болады, бумен жуу функция. А Bosch-та жаңағы Active Oxygen деген программа пайда болды, яғни 99.9% бактерияларды өлтіреді, ол тек Bosch-та бар. Bosch-та сосын бір тағы артықшылық, Bosch кір жуғыш машинада арнайы өзінің мынандай контейнер бар, порошоктан бөлек ол жерге сұйық не салуға болады, жаңағы жуатын жаңағы өнімін салуға болады. Ол арнайы өзі қанша кетіретінін өзі өлшеп өзі реттеп тұрады, иә. Біздің кеңестеріміз сіздердің пайдаңызға жарайды деген үміттеміз. Ал ендеше сәтті сауда болсын.